Қасиетті Құран кәрімнің Ниса сүресінде жалпы адам баласының өзінің қандай құлдары жәннаттық болатындықтарын сипаттарын айтады. Біз алдыңғы аяттарымызда ешбір адам бір адам сен жәннатқа барасың, сен жаңағы тозаққа барасың деген секілді адам баласына айтуға ешқандай ақысы жоқ. Бұл Алланың үкімі. Алдыңғы аяттарымызда естеріңізде болса, тіпті мұсылмандарға да, тіпті басқа қауымдарға да, барлық адамдарға сендердің де, олардың да ешбір адамның айтқанындай болмайды. Алланың дегені болады. Деп келесі аяттарда Аллах Тағала кімдердің жәннатқа баратындығын Аллах Тағаланың өзі айтып жатыр. Аяттың мағынасы: ал енді қайсы бір пенде жақсы амалдар, салих амалдар жасайтын болса. Бұл жерде қадірмен жамағат, жақшаның ішінде нәзік салих амал деп нені айтамыз? Және бір мәселе бар. Мынау амалдар жалпы көп қой енді. Хасан амал дейді, салих амал дейді. Құранда негізінде көп салих амал дейді, ізгі амал деп. Не үшін айтылған десе, ізгі амал бұл өзгелер үшін жасаған, өзгелердің қажеттілігін өтеген, өзгелерге көп пайдасы тиген адамды ізгілер деп айтылады екен. Міне. Ізгі амал деп соны айтады екен. Қайсы бір пенде ізгі амал жасаса дейді, мейлі мен закарин ау унса, ер адам болсын, мейлі әйел адам болсын деп Аллах Тағала шегелеп тұрып, адамдар емес, ерлер де әйелдер де деп адам баласын жалпы айтып жатыр. Екі жыныстылардың барлығын, яғни адам баласының барлығы, мейлі ер адам болсын, мейлі әйел адам болсын, олар ізгі амал жасайтын болса дейді. Ал енді осы жерде бір мәселе келеді, қадірмен жамағат. Осы жерде бір мәселе келеді. Жалпы сұрақтар қойылады. Мысалы, пәлен деген адам бар. Өте жақсы, өте жомарт, өте қызметкер. Немесе жаңағыдай осындай адамдарға көп пайдасы тиеді. Бірақ бір несі бар дейді, бір кемшілігі бар. Қандай кемшілігі? Құдайды мойындамайды, атеист дейді, яғни былайша айтқанда. Иман келтірмеген. Ашық айтқан дейді, мен Құдайға сенмеймін деп, Алла сақтасын, өзінің сөздерін айтқан дейді. Бұндай адамдар қандай болады дейтін болса, бұл аятқа кірмейді екен, қадірмен жамағат. Үлкен бір ғұламадан сұрақ қойған, осындай тікелей репортаж болып жатқан мынау Түркия жерінде үлкен бір Құран ғылымының профессоры, тәпсір ғылымының профессорынан ар жақтан сұрақ келеді. Адамдар көп қой қазір дейді, мейлі мұсылман болмаса да басқа ұлттан болсын, жомарт, жақсылық жасайтын, қайырымдылық жасайтын адамдар көп қой дейді. Олардың жағдайы қалай болмақ деген кезде әлгі профессор мына аятты оқып берген екен. Ниса сүресінің 124-ші аятын: кімде кім ізгі амал жасап, салих амал жасап, мейлі ер адам болсын, әйел адам болсын, жасайтын болса, бірақ уа мумин деген несі бар екен, шарты бар екен. Яғни ол мұмын болған халде, мұсылман болған халде, яғни Алланы бар және бір деп мойындаған, иман келтірген, пайғамбарларға, барша пайғамбарларға иман келтіріп, соның ішінде ақыр заман пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды пайғамбарым деп, дінім ислам деп, кітабым Құран деп қабылам, қасиетті Мекке, сол секілді діннің қандай шиарлар дейді ғой, діннің иман келтіруге бұйырған нәрселерін
мойындап, соған иман келтірсе, сенсе деген сөз, «Вахуа му'мин» деген, ол мұсылман болған халде деген сөзді. Не қылады? «Фәуләйкә мәнә» дейді, Алла Тағала айтып жатыр, кімнің жәннатқа баратындықтарын. Мәне «Фәуләйкә йәдхулуналь жәннәта» мәне солар жәннатқа баратындар, жәннатқа кіргізілетіндер. Нақ сол адамдар деген екен, нақ өздері. Бұл жерде ат жөн, фамилия тегін айтпайды, жалпылама Алла Тағала. Және ұлтты да айтпайды, қазақ, өзбек, араб, қырғыз, тәжік, өзбек, ондай да айтпайды. Жалпылама Алла Тағала олар дейді болды. Оның ішіне барлық ұлттарды кіріп кете береді. Анау әлгі жоғарыда айтылған «Уахуа му'мин» мұсылман болған халде, момын болған халде Алладан үміт етіп жасаған барлық жақсылықтарын зая кетірмейтіндігі және Алла Тағаланың жәннатқа кіреді деген жаңағы тізімдерінің қатарында иншалла баршамызды болуды Алла нәсіп етсін иншалла. Және Алла Тағала аяттың жалғасында не дейді? Аяттың жалғасында «Уәлә юзлемуна нақиро» және олар дейді әлгі жақсылық жасайтын, ер болсын, әйел болсын, жақсылық жасады ғой Алла жолында, салих амал жасады ғой. «Уәлә юзлемуна нақиро» жақсылықтарынан ешқандай зұлымдыққа ұшыра алмайды дейді. Нақиро дегеніміз өте кішкентай амал. Жаңағы құрманың қабыршықтары немесе өте азғантай бір көзге көрінбейтін, керек болса қолмен ұстағанда білмейтін өте жеңіл, яғни жоқ есебі. Сондай дәрежеде де Алла Тағала тарапынан зұлымдыққа ұшырамайды дейді. Сондықтан Алла Тағаланың сол жақсы салих құлдарының қатарынан болуды Алла баршамызға нәсіп еткен болсын. Ал енді қадірменді мұсылман бауырлар, бұл жерде және бір мәселе бар. Біздің ақидада, яғни Матруди, Ашғари ақидаларында, ақида үш қолдары өте көп болған, білесіздер тарихта. Қадария, Жабария, Ибақия, Мұржия, Мұқтазилит, сол секілді өте көп ақидалар өткен, яғни адасқан масқаптар. Ақида үш қолында да масқаптар болған адасқан, фих мынау амал жөнінде де адасқан масқаптар болған. Жаңылысқан, адасқан, қателескен, қате пікір мен үш қол құрылған масқаптар болған тарихта. Бірақ біздің амалда сол қателескен масқаптарда иман мен амал бір деп есептейді. Иман мен амал бір дейді. Бірақ біздің амалда, біздің масқапта, дұрыс сенім масқабында иман мен амал екеуі екі бөлек нәрсе. Бұны қалай түсінеміз? Ол жаңағы адасқан, қателескен, қате мектеп құрған адамдар не дейді? Мысалы, бір адам намаз оқымаса, Алла сақтасын, ол адамды діннен шығарып жібереді. Мұсылман емес деп есептейді. Алайда ол өзін мұсылман санаған адамды не қылады? Енді жалқаулықпен немесе ұқыпсыздықпен намаз оқымайтын адамдар болады. Соларды не қылады? Әлгі адасқан, шатасқан масқаптар, ақида масқаптары, сенім жүйесіне құрылған масқаптар діннен шығарып жібереді. Ораза ұстамаса да діннен шығарады, қажылыққа бармаса да діннен шығарып жібереді. Алла сақтасын, бір жоғарындағы аятта осыған дәлел болады. Ешбір адам біреуді діннен шығарып, дінге кіргізіп, ешбір адам біреуді тозаққа кіргізіп, тозақтан шығаратын ешқандай адамның ақысы жоқ, қадірмен жамағат. Ешбір адамның ондай үкім беруге ақысы жоқ. Оны кім кеше айттық сабақтарымызда, әлемдерді жаратқан Алла ғана білуші. Бір пенденің тағдырына, өміріне ешбір пенде араласамайды, қадірмен жамағат. Араласуға да ақысы жоқ ешбір адамның. Әркімді қалай жаратқан болса, кімнің тағдыры қандай болған болса, ол Аллаға тапсырылады. Біз бар болғаны жақсылық жасаса әлхамдулилля деп қуанамыз. Егер қателесіп, шатасып жатқан болса, насихат айтамыз. Насихат айтуымыз керек болады. Жылы жүзбен, өзі түсіне алатын жолмен. Сондықтан, қадірменді мұсылман бауырлар, бұл жерде және мына екінші аятта, яғни 124-ші аятында иман мен амалдың бір емес екендігі айқын
дәлел болып жатыр. Бір адам қанша күнә жасаса да, мейлі үлкен күнә жасаса да, мен мұсылманмын дейтін болса, ол адам мұсылман болып саналады қадір мен жамағат. Болды. Оған ешқандай дау болмайды. Аллах тағала ақырларымызды хайырлы қылсын, баршаларымыз кішінайы момын мұсылман болуларымызды Алла тағала өтуімізді нәсіп етсін. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.